өзінің баласын балалар үйіне бермекші. Өйткені ол сондай бір қиын жағдайға түсіп отыр, түсінесің? Не жұмысы да жоқ, не құжаты да жоқ. Күйеу жақында сотталып кеткен. Қызымның болашағы не болады? Ол туралы ойлаушы болма. Осылай боларын білгенімде баяғыдай кетіп қалатын едім. Баланы бере салады деп ойлайсыз ба? Уайымдама. Барлығы заңды түрде болады. Жазукты асырап алайықшы. Жақында ғана босандым. Не құжатым жоқ, не баратын жерім жоқ. Мынаны не істейміз? Көмек апарып қой. Не істейміз дейді ғой. Апарып көміп тоста. На, айтпақшы, айқын қалай. Жаман емес, құрылыста істеп жүр. Ең басты жаман адамдармен байланыспаса болды. Көлік жүргізушімедім. Ауылда талай шаңдатқанбыз. Ма, енді шаңдатпай жүресің. Кезде соқ сөйлескенде шығар. Сәбит қашып кетті. Қалай! Жандос, мен мына бәкіні бір жерден көрдім. Әпкеңнің өліміне қатысы бар деп ойлайсың ба? Қайдан жүрсің сен? Телефонға жауап бермейсің. Бәрі дұрыс. Тек жұмыс көбейіп кетті. Бетіңе не болған? Кеше біреумен төбелесіп қалдым. Кішкентай бала сияқтысың сен де. Не жұмыс? Құрылыс. Қайда түнеп жүрсің? Сол таныстарым үйінде. Сен таныстарың көбейіп кетті ғой әбден. Ауылдағы үйге бір таныстарың келіп кетті. Анамның айтуы бойынша сақал достарым. Шыңғыс қалай? Жақсы, Шыңғыс. Сұрады сені. Сағынып кеттім. Шыңғысқа уәде беріп едім, балыққа апарам деп. Қолым тимей жүр. Мен ай апара салайын да. Жақсы болар еді. Сөйтейік онда. Сен апар. Сәлет. Ойлап жүріңдер. Иә. Сені табу қиын болды ғой. Бәрі жақсы ма әйтеуір? Міне баланың тамағы. Көп рахмет. Жақсылығыңыз Құдайдан қайтсын. Әйтпесе сүт шықпай жатыр. Арайдың қарны шыңғырып жылай береді. Дүниеге бала келу оңай емес. 40 күн қалжа жеп күтінбегеннен кейін осы міне. Сүтің нәрлі болмағаннан кейін бала жыламай қайтсын. Гүлшихра. Сен мені дұрыс түсін. Маған да ақша керек. Мына үйді өткізіп, күнімді көріп жүрген адаммын. Оны білесің. Жамал апай, мен жұмысқа орналастым. Айдың аяғында азынаулаға ақша түсу керек. Бөліп төлесем бола ма? Жарайды. Бірақ соңғы рет көмектесейін. Келесі айда төлей алмайтын болсаң, бұлай болмайды. Төлеймін, жалақым түсет. Ш
Шыңғыс. Айқын аға? Қайсың? Әкем ойды? Мен жерді, отыр кеттік. Сенің қиналып жүргеніңді көріп жүрмін. Баланың мәселесін шешсең қайтеді? Бұл мәселені қалай шешем? Біздікілердің бәрі ауылда. Енді таныстарыңа өтініш жасап көр. Бала бағатында таныстарым жүр. Отырш. Менің Салтанат деген бір тосқан сіңлім бар. Өздері енді бай тұрады. Бірақ Құдай оның етегіне бала бермеді. Егер сен қызыңды берсең, ол қуана-қуана алады. Қызыңды қалай берем? Енді сен аяңа тік тұрып, жағдайыңды жасап алғанша, қызыңды бере тұрсаң дегенім ғой. Құшам ауданы 17-ші. Отырыңыз. Көлігіңізге анаңыз жиі отыратын сияқты ғой. Сіз осы полицияда жұмыс істемейсіз бе? Көлікке отыра салып, бәрін байқадыңыз ғой. Солай ма? Жай әдетім ғой. Негізі ол жақсы қасиет. Біз ғой көп затқа мән бермейміз. Өзіме ұқыпты адам ұнайды. Сонымен, анаңыз көлігіңізге жиі отыра ма? Айттым ғой. Сіз полицияда сіз. Е? Жоқ, мен балгермін. Ал сіз аспазсыз. Жоқ, мен такси жүргізушім. Мүлдем ұқсамайсыз. Неге оладыз? Мен мамандықтың барлық түрін құрметтеймін. Бірақ сіздің көлігіңізден байқағаным навигатор жоқ. Шын айтсам, дәл таптыңыз. Сізді көріп ала кетейін дедім. Есім Бауыржан. Ардақ. Жүреміз ба, Бауыржан? Жүрек, Ардақ. Сен балалы жақсы көресің бе? Жақсы көрім. Бірақ әкемнің апарам дегеніне қанша болды? Әлі бара алмай жүрміз бе? Мен бір жерді таптым. Саған айт деп ойлаймын. Біз алыстап кеттік қой? Е? Адасып қалмаймыз ба? Неге адасыз? Апарған жол кері қайтады. Енді барған жолымды қайтадан ұмытып қалуым мүмкін ғой. Шыңғыс. Жолсыз жерден жол тауып үйрену керек. Мысалы, ана ағаштарды көрдің бе? Солардың өз бағдар. Ағаштардың бәрі бір-бірін әп сойды. Ал қайсы бірін есіңе сақтайсың? Иә, дұрыс айтасың. Құсайды.
Бірақ егер сен мән беріп қарайтын болсаң, міндетті түрде арасында біреу есінде қалады. Мысалы... Анау тасты көрдің бе? Анау ма? Е. Оның өз бағдар. Саған әкелдім, жей бол. Көп рахмет, есіне өре болдыңыз. Кейде саған жаным ашиды. Әп әдемі қызсың. Нұржанның талғамы бар негізі. Мені құжаттарым жасалатын сияқты ма? Сөйлесіп жатыр. Ауыздарын арандай ашады. Саған еден жуған жараспайды. Құжаттарың дайын болса, сені сән фирмасына модель қылып орналастырмасын. Бұл енді тым артықтау сияқты. Несі артық? Сен өзіңді бағаламайды екенсің. Ақшадан қысылып жүрген білем. Азда болсымнан ала тұрма. Анау тастан оңға бұрылсаң, жолға шығасың. Есіңе сақта бол. Шынымен, белгі сияқты кет. Кеттік. Мына тасты көрдің бе? Е. Дал ана ағаштарға бәріне мән беріп бара. Сақта бол. Әлі алыс па? Кішкене болды. Жіздеміз қазір. Мына жалғыз аяқ жолды көрдің бе? Айналып кеп осы жолға осылап. Тасты да есіңе сақта. Ассалаумалейкум, жігіттер. Уалейкум сәлем. Полиция мен үшін кездесті. Сендерге еш қатысы жоқ оның. Біз тағы қорағылы біз еңдеп бердім. Не айтып тұрсыңдар? Полиция сенің ағаң ғой. Солай ма? Е. Біз сатқан сол. Ұмытқан жоқ мені. Жігіттер, сендерге еш қатысы жоқ оның. Жарайды, солай ақ болсын. Ақша қайда? Сіздеп жатырмын. Табам. Өздерің ойлап көріндерші. 100,000 доллар. Азықша емес қо. Бір екі күн беріндер табам мен. Қанша? Екі күн. Өшірдіңіз сақа. Тамағын көр жүрем қазір. Өшірінім. Екі күн дедің бе? Ендеше, екі ақ күн уақытың бар. Құрдың ба? Кет жоға! Құрға түс!
Тереме деген бастаған бабақтарым. Қайдан ұстаған екенсіңдер? Ас болсын. Алдында, Ақын ағамен бірге барғанда. Алло? Иә? Қай аурухана? Қазір жетем. Әге, не болып қалды? Шол шаруа. Біраздан соң келем. Айқының бізді сатқаны анықты. Бізді жиналайық қай. Үнемі бастағын сынды аяғына дейін жеткізбейсіз. Ей, оның қалтасында бір деңе болды. Сол үшін пышақ бірден солған жоқ. Жарайды. Ойланып тұрар уақыт жоқ. Сөйтес, кетейін. Кек қайтарары күн. Алыс емес. Бауырларымыз бізге осыны аманат етті. Иншаллах. Иншаллах. Қасиет соғысқа бізді жібермей. Аллах жолындағы ғазауатымызға кедергі келтіргендердің мекені. Тұзақ. Тез, жинал. Ағасым едіңіз? Туған ағасым. Жағдай қалай? Бір қалыпты. Бірақ көп қан жоғалтқан. Екеуіміздің қанымыз бірдей. Тексеріп көрейік. Жақсы. Несей? Қызым? Жәп жас болып ал, ұйықтап отырма. Қызым? Әй, қызым. Ой, бе! Көмектесіңдер, кім бар? Кім бар? Жат, жат. Саған әлі тұруы болмайды. Көке. Қашы қателесін. Бәрін кешірдіңіз. Енді мені өмірімді сатып алдыңыз. Айқын саған қанша қатал болсам да, сен менің туған бауырымсың. Үйдегілер естіді ме? Жоқ, айтқан жоқ. Ойымды бөлер. Рахмет. Шыңғыс қалай? Шыңғыс жақсы. Үйде. Көке. Оған да айтпай қойыңызшы. Кім істеді бұны?
Жарайды. Әзірше қинамайын. Жақсылап демал, емдел. Бұрын көріп бедіңіз бұл қызды? Есімде бар дейсіз бі? Жалға беріледі бұл пәтер. Адам көп келеді. Пәтер иесін танисыз ба? Мадинаны ма? Көрмегелі көп болды. Көрсем айтатын сөзім жетеді. Түсінікті. Қалай ойлайсың? Абайсызда болған жағдай ма, әлде қасақана жасалған ба? Меніңше, есірткіні артымен қабылдап қойған сияқты. Құжаты бар ма, тексерші? Жаңағы Мадинаның номері бар ма сізде? Бар. Қазір. Егер анит полицейлерге барған болса, баяғыда белгілі болатын еді. Іздеп жатырмыз. Иә, іздеп жатырмыз. Егер де ол жаққа барған болса, бізді сол күні қамап тастар еді. Тоқта. Мүмкін ол шынымен солардың қолында шығар. А? Ұстап отырған шығар. Әске, сіз соңғы кездері тым күдікшіл болып кетіпсіз. Біз абайлап әрекет етіп жатырмыз. Сіз базаға мүлдем келмейсіз. Олар сізге не істей алады? Мен қайдан білем? А? Қаптаған түк бітірмейтін жігіттерің бар, не адам табалмайды, қисаймай түзу тұр жесе. Тергеушінің інісі қайда? Олар базан аңдып жүреді ғой. Жылқышын айтамысың? Айтпаш, сен оның ағасы туралы мәлімет берем дегесің. Не білдің, айт. Білмеймін. Ізім қайым жоқ. Бірақ менің жігіттерім оның үй жағын аңдуда. Жердің тесігіне кірсе де табатын бол. Егер оны сөйлетсек, біраз нәрсеге қанық боламыз. Бірақ алдымен сәбиді табатын бол. Көрге көрсе сүйегін суырып алып бел маған. Барыңдаршы. Осы күнде адам баласына сенім жоқ. Қызды өлтіріп кетті деп ойлайсыз ба? Пәтерді жалға беретініңізді айтты. Қызға емес, жігітке бергем. Оның өзін бір-ақ рет көргем. Есімі кім? Нөмірін білесіз бе? Иә, қазір. Есімі Мұрат. Толық аты жөні. Ой, құжаттарын сұрамаппын да. Алдын ала екі айға төлеп болған соң мүлдем ойымда да болмапты. Түсінікті. Капитан Мырза. Есірткі. Құдайым ай, не деп тұрсыз? Мен кемес. Бұл қайдан келді? Маған сеніңіз. Сізге сенеміз, я. Бірақ бізге көмегіңіз қажет. Қанат, жігіттерге айт, куәгерлердің бәрін тауып, болған жағдайды сипаттап берсін. Сіз былай істеңіз. Мұратқа қоңырау шалыңыз. Үйге тезірек келсін. Жақсы. Астындағы көршілер шағымданып жатыр деп айтыңыз. Төбеден су ағып жатыр дейсіз бе? Бірақ қобалжымаңыз күдіктеніп қалуы мүмкін. Түсіндім.
Мұрат? Е, Мадина. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Үйдесіз бе? Неге сұрадыңыз? Астыңғы қабаттағы көрші хабарласты. Төбеден су ағып жатыр дейді. Қалайша? Мен барлығын жауап кеткен. Хабарласып қоймай жатыр. Қазір дүкенде едім. Барып қарайын. Тездетіңіз. Жақсы. Бәрін дұрыс едің бе? Иә, дұрыс. Капитан Мырза. Қаншама уақыт өтті. Полиция әлі әпкемді өлтірген қылмыскерлерді таппады. Сіз де қаузамайсыз. Әке, қалай түсінсең болады? Қызым. Мен де іштен тынып, амалдың жоқтығынан жүргенімді көріп жүрсің ғой. Қаузамадым дейсің. Неге қаузамадым? Мен қолымнан келгеннің барлығын жасап жатырмын. Өзіңді көріп жүрсің. Тергеушіден тергеуші ауысып, істі тоқтатпай қарап жатыр. Басқа не істей аламын? Осы уақытқа дейін бірде бір айғақ табылған жоқ. Сәбит қайда? Оны неге іздемейді? Алваш. Айналай. Тыңдашы мен, ақылың бар ғой. Бұл сен ойлағандай оп-оңай шаруа емес. Көресің, қылмыскер ол түбі қолға түседі. Жазасын тартады. Бірақ ол үшін біз сабырлы болайық. Ақырына дейін күтейік. Сабырмен аяғына дейін шыдайық. Маған оңай деймісің. Әселді ойламайды деймісің. Жүрегім ауырмайды деймісің. Әке, полиция ешқандай әрекет жасамаса, неге өзіңіз әрекет етпейсіз? Не істей алам мен, айтшы, не істейін? Айналаңызда адамдар қаптап жүр. Күні-түні қасыңыздан шықпайды. Тыңда қызым. Біріншіден, олар тергеуші емес. Өз ісімен жүрген жай қарапайым адамдар. Екіншіден, мен сізге араласатын болсам, ол заң бұзғандық болады. Әке, мен сізге қылмыскерлерді тауып жазала деп тұрған жоқпын ғой. Жай ғана полицияға көмегіміз тие ме деп айтып тұрмын. Айналайын ау, не істейін енді мен? Мен бар ақпаратты бердім іс қозғалсын деп. Бар білетінімді айттым. Жалынайын ба барып? Баяғыда анам қайтыс болғанда да осылай айтқансыз. Жабулы қазан жабулы күйлі қалды. Әпкемнің ісі де дәл осылай аяқталамай деп қорқам. Көтер қолыңды. Сендер кімсіңдер? Не керек сендерге? Ұста. Бұларың заңсыз. Кімсіңдер сендер?
Өзімді таныстырып өтейін. Полиция қызметкері капитан Қырықбаев Самат. Сен үйде есірткі сақтағаны үшін тұтқындаласың. Түсіндің ғой? Есірткі не деп тұрсың? Жібердім. Жібер. Бәсе, сен неғып дәмқанадан шықпай қалды десем? Жақсы, жақсы. Көбелек қуып, уақытың зая кетіргенше, одан да гүлек. Көбелек өзі келіп қонады. Оның жөн. Мұрат Тұфар ондырыс толып көтті. Қайдан естін? Өз көзімден көрдім. Талғатыра қабар мен ме? Е, оларға қабарладым, бірақ... Олар бізді сатпайды ғой, бірақ әйтсе де қазір ешкімге сенуге болмайды. Екі аптадан кейін Бахрейнге қыздарды жібереміз. Оның ішінде бір екі қыз өліп қалыпты. Соның орнына маған жаңадан екі қыз керек. Оны айдамалым саған. Оны... Танысымын келіншек. Құжат жоқ. Кеу түрмеде. Әрине өтініш білдірген еді. Бірақ... Амал жоқ. Ой болса, алып келсіңші. Үйрігі қосайық. Үйретек. Ақыр жолдасы түрмеде екен. Жағдайын жасап берейін. Келістік. Ғали. Тағы да бір шаруа бар еді. Жоқ, бұған қатысы жоқ. Жеке өзімдікі. Соған қазір уақытың болса, барып келсек. Шықыры, мұна түріңмен сен өзіңді қинай берме. Бір күн ауырып қалатын болсаң, балаңа кім қарайды? Ай, сорлы қызым. Әбден қиналдың. Жамал апай, мен ойландым. Қызымды беретін болдым. Күптім болмаса, қызым жақсы өмір сүрсін. Thank you.
Әбуәлі. Сен тақвир жасаған адамсың. Шынайы мұсылмандар кәфірлермен сөйлеспейді. Ал сен мұминсің. Шынайы мұмин. Сондықтан күмәндан ба? Түсінің ба? Жоқ, мен күмәнданып тұрғаным жоқ. Туыстарымнан бас тарттым. Ұстаз. Хиджр жасаймыз ғой. Ана, жек сұрынға арналған менің бір жоспарым бар. Айқында айтып тұрсыз ба? Иә. Ана кішкентай баланы көрдің ба? Көрдім. Айқын оны қат жақсы көретін сияқты, ә? Қалай ойлайсың? Туған бауыр ғой. Не ойлағаныңыз бар? Егер бір адамға ештеңе істей алмасаң, онда жанды жеріне соғу керек. Күпірлікке ерген мынау. Шамағатқа жаным ашиды. Құранның заңды бек қойын сауызу белі. Бидағатшылар. Сенде осылармен бірге адас жүрдің кезінде. Солай ма? Жарайды болды. Жандос, Әселдің өліміне әкемнің немесе оның адамдарының қатысы бар ма деп қорқам. Сен өткендегі Бәкінің есін танымын деп едің ғой. Ол не болды? Бәрі мен ойлағандай болып шықты. Әкемнің Талғат деген оң қолы бар. Бәкі соның екен. Бәкінің әпкеңді кездестірген жерде табылғаны кездейсоқ емес сияқты. Иә. Бұған Талғаттың қатысы бардай көрінеді. Тіпті әкем де бір нәрсе білетін сияқты. Олай айтпа. Ол сенің әкең ғой, неге олай ойлайсың? Өйткені Әселдің өліміне әкем өте бейжай қарады. Тіпті тергеу ісін де жүргізген жоқ. Жақсы, біраз күтейік. Бәрі сен ойлағандай болмауы да мүмкін. Сонда қалай болуы мүмкін? Ұстаз. Бір сұрағым бар. Сұра. Әлгі жігітті бопсаладық. Ақша талап еттік. Пышақтадық. Не айтқың тұр сен? Түсінгім келеді. Мен сол кәфір үшін мен 4 жыл өмірім абақтыда өтті. Біз Аллаһтың жолында шәкет болып дайындалып жүргенде не күмәнің бар ма? Ол Аллаһтың жолынан тайған біздің жамағаттан шыққан мұртат ондайларды қой шаба өзді көрек. Түсінің бе? Мүмкін тонап кеткісі келген шығар. Жоқ. Әселді тапқан кезде саусағында алтын сақинасы болды. Екеумізді бірдей алқа болатын. Тонаушы біреуін алып екіншісін тастап кетпейтін шығар. Енді біз дәл қай күні жоғалғанын білмейміз. Неге сен дәл сол күні деп ойлайсың? Әсел қайтыс болардан бір күн бұрын маған сурет жіберген. Суретте мойнында алқасы болды. Мен ол күні Стамбулдан Алматыға ұшуға дайындалып жатқам. Екеуің бір жерден алған бедіңдер? Иә, бізге анам сыйлаған болатын, арнайы тапсырыспен жасатып.
Маған тағы да керек. Тағы керек болса табамыз. Қару табыла ма? Ақшасын келесеміз. Табылады. Қашан жолығамыз? Мен өзім. Хабарым берем. Жақсы. Табылған есірткі қалада таралып жатқан хамелеон болып шықты. Мұрат жай ғана есірткі тасымалдаушы емес сияқты. Киімі мен мінезіне қарағанда маңызды біреу. Еркін, оны қыспақ қалу керек. Мен базадан тексердім, түрмеде отырмаған, көзге түспеген. Менің ойымша басшысымен тікелей байланысты сияқты. Майшабақта басшылығымен тікелей байланысты болды. Сен жауап алғандардан нәтиже бар ма? Бәрінің айтатыны менікі емес, мен алдап кетті дейді. Пакеттен оның саусақ іздері табылған жоқ. Көршілерінің айтуынша, оған жиі клиенттер келетін болған. Қандай дәлел бар? Торуыл құрып, біраз клиенттерін ұстасақ қайтеді. Одан бізге қандай пайда? Ұсақ түйек майшабақтарын ұстағанмен нағыз шортан ұстай алмаймыз. Тыңдап тұрмын, Ардақ. Түсінікті. Жақсы. Тыныштық па? Мұраттың көлігіне тапанша да болды. Бүлшихра, қалың қалай? Сен үйдесің бе? А, жарайды. Жай әншейін. Ол да бір қиналды ғой. Ақшадан да қысылды. Жүр сөйлесейік, баланы береді. Түнімен ойландым. Жарайды, егер ол келсе, алайық. Бірақ қасымға қазір айтпай тұра тұрайық. Одан қашанғы жасырасың? Ол сол жерде ұзақ болады. Сәті келсе, мен де кетермін. Баланы балалар үйінен алдым деп айтармын. Ең бастысы жаныңа жақын нәрсені істе. Бір жағына сені де түсінем. Түсінетініңізді білем. Бірақ біздің туыстарға шеттерінен өкпелімін. Әй, қайтейм енді. Ол да келінде, қыз да кеуде келіспей отырса. Әйтпесе жақыныңнан баланы асырап алғанға не жетсін? Жарайды. Баланы қалай асырап аласың? Өмірің солай өзгереді. Осыдан қарата тұр. Сонымен, Мұрат, ештеңе айтпаймын дейсің ғой. Бірақ сенің ештеңе айтпағаныңмен біз біраз нәрсеге қол жеткіздік. Сен жалдаған пәтердің алдында қыз қайтыс болған. Есірткіні шамадан тыс қолданды. Ал біз саған үйіңнен табылған есірткіні көрсеттік. Көлігіңнен қару табылды. Бұл туралы ештеңе айтпайсың ба? Егер бәрін біліп отырсаң, немен неге сұрайсың? Жүзінші рет айтып отырмын. Есірткі менікі емес. Мүмкін біреу байқатпай салып жіберген болар. Көлікке де ме? Иә, көлікке де. Ал ана қызды болса, мүлдем танымаймын. Жақсы.
Мынаған не дейсің? Сенің көлігіңнен қару табылды. Ол тапанша мен Сейітжанова деген азаматша өлтірілген. Жақында виза жасатыпсың Бахрейнге. Қандай мақсатпен кетейін деп едің? Адам өлімі, есірткі сақтау, сату. Кодекстің 99-шы бабына сәйкес, екі бірдей қылмыспен сен 25 жылға кетесің. Түсініп отырсың ба? Сенің мына үндеме отырғаның, қылмысты мойындағаның. Бізге қылмыс болған орынды көрсетуге міндеттісің. Қалай? Ойлан. Егер бәрі мойындасам, және қылмыстың қай жақта болғанын көрсетсем, жаза жеңілдей ме? Бұл өте аз. Бізбен қосылып жұмыс істейтін болсаң, жазаң жеңілдетіп береміз. Шехра, уайымдама. Балаң бақытты болып өседі. Маған аманат. Ух!